Жоқ, Ағыз жоқ, жіберген. жоқ, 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 саған ағыз жіберген болмаса. Ой, енеңді түсірдім. Амандас, ешектің қозы. Көтен қысшы болды, е. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен мен, Ернар, менің қасымда Накадзо. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге Елнар да, короче. Ернер де еппашвайт. Нака, бля. Ернар емессің, Елнар, бля. Кеттік, достар, бүгін бізде спуск. Спуск, короче, ешек. Береміз бүйтіп. Е, мал, көтен қыз. Береміз. Мә саған, түсіндің ба? Мә саған. Ешек. Мә, мә Так, саған, мә кеттік саған. Біз спуск, мына жақта былай секіріп кете ғой, әкең болсын, кеттік, міне, әкең болсын, керек болсын спуск. Спускты. Кеттік ма? Ойбай, ойбай, Қалай та, қараңдар. Ойбай, кеттім Айда. Әкесі. Кішкене алыста сөйлеші микрофонға, әкең болсын. Давай, давай, давай. Ай, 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 ай. Құла. Е, мал, мен астына өтіп кеткен, мен тиісіп кіріп кеттім секілді. Кетіп қалды ол, ұят. Мә, тупой. Мына қасында вентилятор қосып тұр екен, әкең болсын, сөндір ғой. Ема, мен деген не деген лакем. Өтіп кеттің ба, не? Иә. Қумашы. Иә. Прям Ишак. Айналып жүріп өтіп кеттім ғой, айналып жүріп өттім ғой прям. Кішкене ауыр жүрмін, ренжімеңдер. Қазір, в общем, кім екінші рет, сол өлең айтады, короче, бізде деген. Иә, кім екінші Кеттік келеді? әкесінің Құлама, аузы. құлама, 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 құламашы. Құламашы, құламашы. Кеттік әкесі. Е, мал, құлама, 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 құлама. Құлама. Я так, бірінші чекпоинт алдым. Е, ма, Давай, кеттім екінші. Әкесі. Так, екі адам бол енді спуск өтіп жатыр. Мына мал Ә. маған солай деп келатыр, екеуі осы құры. Е, молодец, соға алмай қалдым. Соғайын дедім просто. А, жарылып кетті. Да. Көз деген мөлдіреп тұрды да, көз деген. Көте қысшы. Соқпашы деп. Өте қысшы. Сол үшін соқпадым. Е, мә! Шешеңнің артқы аяғы. Ернар, не болса қандай өлең айтатынымды ойлана берсе, короче, жайлап. Е, сол білмей отырмын, айтамын ба, айтпаймын ба. Мә, белазбен жүр ғой бұл Мә. Ешек. Белаз берді ғой маған. Маған белаз берді ғой. Картаның сыртына белаздың суреті көрініп тұр еді, бәсе, сен малды малға беріпті ғой. Е, құрайшы, ешек. Мал дейді ғой. Енді Ей, кімсің, атың белазбен мал ғой? өту изи ғой. Сен шын атың ешақ қой, білесің ба? Танысқаныма қуаныштымын. Сен атың кім? Рахмет, рахмет. Менің А. атым ба? Мә, деп қуып кетті. Вообще, менің атым Нәкі. Менің атым Елнар. Менің атым Нәкігүл. Менің атым Елнаргүл. Давай, давай, бірінші чекпоинт алайын деп отырмын уже, почти. Жақындадым. Е, ойнап айтам, ойнап айтам. Жақындадым деген сайын құлап кеттім ғой, әкең алыс. А, Достар, мына жақта Ернар деген бот, Елнар деген бот. Үшеуі Атаң өте алмайды ғой басып спуск деген. Өзің ботсың. Спуск дегенге жақындамаған ол деген, өмірінде жақындамаған. Көреміз ғой. Қалып қойып өлең айтпаймын, анау мынау деп жатпа қазір. Қандай өлең айтасың сен жалпы? Өзі жалпы сен ойлашы, ешқандай да айтатыным жоқ. Мен дайын тұрмын, мен өлеңім уже. Так. Алдым ғой чекпоинт. Алдың ба, не? Алдым, алдым. Қумашы. Не? Е, ойлап айтамын, ешкім өлең айтпайды да жерде. Айтады, айтады, е, құрайшы. Айтады өзі. Айтамын деп қойдым ба, айтасың. Жігітше деп айтқан жоқпын мен, айтсам. Е, бля, давай шықтым. Е, ойнап айтамын, е, айтпаймын. Е, онда шықтым мен. Е. Өтірік айта салды бұл деген. Так, қазір ешкім өлең айтпайды деген ойдамын. Е, ойнап айтамын, айтамыз, айтамыз. Сен де айтасың, жігітше, айт, жігітше айтамын де. Жігітше, сен де айтшы, жігітше де. Жігітше, давай. Давай, давай. Е, ма, қумаш қазымды өйтіп, әкең аузы. Опа, ей, молодец. Кет, әкең аузы бегі жатыр, ей. Мынау Е. тек алтында. Ердер ғой, ердер. Қару бал. Ала қойшы Ема, чекпоинт. құлайды қазір. Құлайды қазір. Ема, давай, ала қойшы, ала қойшы, пожалуйста. Ема, тоқта, тоқта. Уф, по идее алдым. Алдым, алдым, нәке, давай. Қайдағы давай? Құла, құла, Менің құла, құла. артқа қалғым. Ух, алдым мені. Давай, Елнар. Мал! Ебать, сен деген жарылатын шығармын, саған келіп едім, ёпашмайт. Жарылып қалған ғой Елнар. Ернер деші, ёпашмайт, ернер деші десең. Жо, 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 Елнар депсің. Тамам, жаман ауырып отыр. Көтің ауырмаса болды, главное. От души. Дәкі, бля. Дәкісі. Елнар, ема. Елнар. Дәкі. Е, бал, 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 қаяққа кеттің? Осы самолетті айдап білмей ме әкең осы? Изи ғой. Сен ботсың да, өйткені ботсың да, боттар деген самолет айдай алмайды ғой. Мал! Алған Алам изи атым. ғой, изи. Давай, короче, Елнар, давай. Е, ма, сәлем айт сен деген. Маған. Айт сәлем, бол. Е, ма, қалай дейді мына самолет мынадай шығып кетті, ала қойшы мына жерден. Ал, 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 пожалуйста. Уф, белаз алдым ау. Белаз алдым, міне, кеш. Бот екенсің ғой. Күте тұр, жете аламын ғой мен саған. Мына жерде неше чекпоинт? 26 чекпоинт. Жетемін мен саған, по-любому жетемін. Так, белаз оңай ғой, по-любому. Аха, саған оп оңай. Оп оңай көресің ғой, нервің шығады қазір. Давай, Мә, давай, давай. жерге асып кеткен оң жаққа. Сіз мә, сіз демеші. Сен деген. Пошел в жопу, да. Боқтайшы бағанағыдай, боқта, боқта. Жо, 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 жо. А, жо, жо, жо. Ема, оп оңай ғой мынау деген. Бір попыткамен келе жатырмын деп айтайын десем, солға қарай кетіп жатырмын. Ал, а, болды, нормально. Мал, не істеп қасында? Жалғыз құлап қалып. Мал, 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 қума! Ёпашмайт! Құлап қалған ғой. Құлаған жоқпын. Мал! Тамам ауырып отыр еш, әкең алсын. Алдың ба чекпоинт? Иә. Е, қумашы, қасым кеткісі келді, сол дей берейікші, әкең алсын. Өлі айтатын желание жоқ, е. Қандай деп айтатынымды ойлан, короче. Мал. Құлап қалдым, ойнап айтамын, чекпоинттің тура жанында құлап қалдым, короче. Молодец. Сен өйстіп адамды қуантшы, құлап қалдым деп. Давай. Құлап қалсын, әке, құлап қала қойшы, өтініш, тілеп кетсең, иә, дұға айтып. Ё-моё. Е, ойлап айтамын, бір күні өліп тілегенше өзіңе өмір тіле дейді әкең осы. Сол ғой. Қойсай ондайыңды. Мадам, скилл десе қалған. Кім айтты отқан? Құлап қал, құлап қал деген. Құлап қал, нәнәң. Молодец. Ё-моё. Өйстіп адам боласың. Енді қандай өлең айтатынымды ойлайыншы, ё-моё. Ең бас. Қайдан, қайдан, қасымды қума өйтіп. Қасымды қума өйтіп. Артпен кетіп бара жатқан сол шешең. Чекпоинт алдың ба? Шш, тоқта, тоқта. Е, ма, не істегенді. Көрсең, ертең видеоны аны қосып қоямын, шешең, көресің не істегенін. Давай. Арабский дрифт жасап кеткен сол ғой беласымен, шешең, алдым чекпоинт. Хорош. Не істейсің сен, жай сен ойлана бересің ғой, қандай өлең айтатыныңды. Короче, мен де, неге мен деген жоқ болып кеттім, менде деген микро сынып қалды. Сосын жоқ болып кеттім мен. Сосын 12 күн бойы кірмей жүрдім, кәдімгідей диск да балдармен кірмей. Жоқ, сосын тірәшкілеп жүрді, короче. Е, мал, не айтып отырсың, ишак? Бір Ораза апта бітсе жүрді, сосын короче. айтасың ондайды. Бұған бәрібір ғой, Ернар дегенге ораза біте ма, бастала ма, жүре береді. Мал! Жарылып кеткен ғой. Тауып саған. Ишак. Құладың ба? Жоқ, құлаппын. Кетіп бара жатырмын. Құлапсың ғой, мал, өтірік жам айтасың, иә? Қайда құлаған? Қара сен. Ема, құлай жаздағансың ғой, бля. Құлай жаздаған емес, құлады ғой тупой, дәл алдында. Енді құладым болды, енді құладым. Е, мал, ал, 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 чекпоинт ал. Бля, асып кеттім чекпоинттан. Айналып келу керек болды енді. Е, көтеріле қойшы жоғары қарай. Осы самолет деген бәлені айдап білмеймін, әкең осы. Ей, Ойбай, құлама, ойбай, құлама, жабысып қалған сол. Құлама, құлама, құлама. О, ай, әдемі зат бердің ғой, әдемі машина. Әдемі машина. Так, мен саған келдім ба, нәкен сау? Е, келдің, келдің, келдің. Қандай өлең айтасың жалпы, ойлана берсей. Жоқ, жоқ, әлі емес, әлі емес. Қазір кәдімгідей нет, жіберме кәдімгі натуре, қазір бас фул, қазір бас өт. Қазір Мал. жіберсең кеттің дейсің ғой. Жіберсең ұтыласың, тупой. А, ұтыласың деп ғой. О, смело өтіп кетесің, ондай болмайды, ондай. Өтпейді ондай нелер. Кәдімгі газбен қиналып өтті. Мә, шешек, сәлем айт. Секірем, ровно тесік кіріп кетемін ғой сен. Кетейінші, ишак, не айтасың ғой? Ораза емес ол, ораза қабыл болсын. Шешек, сен айтпай ақ қойшы, ана не айтып отырсың? Ишак. Ишак, отығының көті. Пошел, пошел в кафе. О, мал. Не айтып отырсың сен? Кафе, кафеге бар деп отырмын. Кафеге баршы, кафеге дейсің. Айша мал Кафеге сияқты. баршы. Е, давай, чекпоинт алдым. Мен де алған шығармын, может быть. Сен ба? Сен аман сияқтысың. Э, давай, давай, чекпоинтқа жақындан. Құлап барады. Құлап қалды. Ишак. Негізі Ишак. қандай өлең айтатынымды ойлана бер, короче. Зәкенің көті, еп твою мать. Так. Мал! Ишак екенсің бар ғой, ишактың отығының көті. Құлап жүрген бұны. Е, ма, Ернаты далаға секіріп құлап кетпей ма? Ойбай, мен енді танымалмын ғой енді, білесіңдер өзі. Ернаты құлатып жібердім деп, ема уже не істеп жатыр, мақтанып жатыр. Ой, бля. Ол жас баланың әңгімесі ғой мынау деген. Ой, бела ба? Е, ой, бля ғой. Так, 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 так. Е, ма, О, келесі қандай мазга машина береді? дроп. Не машина Қандай береді? машина береді? Қарасай, қандай машина екен? Сен өте бер сонымен. Е, мана кәдімгі 4 пайыздық спуск, мына 4 пайыз деп жазылып, той төрт па, Болмаса тоғыз ба, сондай. Натуре. Изи ғой мынау, изи ғой. Қайдағыш. Надоелым шығып жатқан шығар, может быть. Қандай өлең, қандай өлең айтатынымды ойлана бер, короче. Е, мал, итермесей. Давай, Мал. короче. Мешать еткеннен басқа дым білмейді ғой бұлар, сол қатын бар ғой. Қатын. Кетейінші. О, мал, жабысып қалғансың ғой, шеше. Бұқ етіп алайын. Ең жақсы келіні. Сен ба? Сен. Сен ба? А. Ей, шайма, шайма, шайма. Шайма, шайма. Давай, давай, давай. Анаң, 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 анаң. Что там, бір А. попытка ғой, бір попытка ғой. Сен точно өлең айтатын. Е, мама, мен мама шақырып жатыр, давай, мен ұйықтауым керекпін. Көрдіңдер ма, достар, осындай шығарған. Е, жанып, жанып жатырмын ғой мен, давай, ұйықтаймын. Пш, пш. Күле әкең ауыз, ей. Кетейінші. Сен неге барды дейді ғой, андай? Палка ма? Иә. Жоқ, жоқ, сен ғой барған. Пошел нафиг, ей. Ақтауда тұратындар бір палка 4000 теңге дейді. Жек. Е, пошел нахуй, тупой. Мә, боқтап қойдым ба мен? Жоқ, жоқ, боқтамадым. Пошел нахуй. Мә, боқтап қойыппын ғой. Ренжімеңдер. Е, бар ғой, аузыма ие болмай қалды, ренжімеңдер. Ернар Ораза қандай болсын. екенін біліп беріңдер, короче. Алдым чекпоинт. Сен нешедесің? Мен деген бар ғой, тоғындамын уже. Мен 13-темін. Өтірік ауыз не істемейсің, түсіндің ба? Е, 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 ораза айы ғой, реально айтып тұрмын мен саған. Жігітше деші. Жігітше айтамын. 13-темін мен. Ойнап айтамын, мен деген тоғыздамын әкем. Е, ол сен реально ойлана бер, қандай өлең айтатыныңды. Е, маған тимей кетесің ғой, әкең ауыз. Болмай қалған ғой бот. Нуб Солай ба? Нуб та еткен, нуб па нуб. О, алдым ау әйтеуір чекпоинт. Так. Давай. Давай, давай. Пошел нафиг. Пошел. Кеттік, әкесі, өтейік. Мынау изи ғой. Айтып тұрмын ғой, бір аяқ болып біткен ұмытпадым мен. Е, ойнап айтап, қаяқты изи, тупой, уже аударылып бастап отыр ғой мынау. Мен деген бір аяқ болып Саған біткен. Жетіп алды уже. Е, о, мал қадалып қалды. Давай, дәке. Е, мал, мал, құлама. Құла, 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 құла. Қума, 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 құламашы, құламашы, өтініш, жалдайын. Құла, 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 құла. Құлама! Ема! Көрдің бе? Сальто айналып мініп кеттім ғой. Мына жерде де оқып қоямын бар ғой, ёпаш мать, сальто айналып. Реально. Сальто айналып мініп кеттім ғой, прикинь. Алдым да уже бет. Бір попытка ғой. Базар. Чё там? Базар жоқ, базар жоқ. Ту, мынау стационға тиіп алыр екен. Алдың ба уже? Е. Так. Так, кеттік, артпен бармаймыз, ә? Жарылма, ёпаш мать. Жарылған. Жарыл, жарыл. Пошел нафиг, ей. Жарыл, жарыл. Уже саған жеттім, 13-темін мен. Болмай. Сен қандай өлең айтасың жалпы? Ойлана берсек. Жоқ, сен ойлана берсің болады, саған точно керек. О, мазга дроп. Тому ойлана бер сен деген. Қиналмай ақ қой, не. Мынадай Лучше ойлана шашты салсай. Мынадай шашты. Так, Не достар, дейді? лайк Лорд басыңыздар. KZ бірдеңе деп тұр ғой ана жерде, оқышы. Достар, лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Мінекей, лох деп, а, мен комментарий жазып кетіңдер белгілеп. Ернар черт деп жазып кетіңдер. Кім Ернар черт дейді, Каспий Голдынан 1000 теңге лақтырып беріңдер. Там лақтырмасаң чё? Өзім аяқ айтамын, Ернар черт дейді, әкел кәсібиге аудар. Болшы. Ей, жоқ, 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 Онда сен не? емес, сен емес. Жоқ, басқалар, басқалар айтады. Онда не әкең болсын. Давай, әке, мә саған, fuck you, bitch. You bitch, you bitch. Ема, мынау Кеттік, қиын әкесі. болып тұр мынау. Не болды, изи еді ғой. Жоқ, жоқ, мына машина көт ойнай береді, короче. Бля, не жейші? Құлама, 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 құлама. Е, маған тұрып қалды мына жерге. Так, кеттік қазір Құлама, база. құлама, құлама, құлама. Құла, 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 ай, хорош. Құма, құма, құлама, құлама, құлама. Құлама. Әу, өтті мен, әке, давай, аман шықты, аман жүр. Давай, давай. Көтедік, аман жүрсін. Сенікі ма? Бопты, бопты, давай, давай. Өте Сенікі болса, қысай давай. ешек. Пошел в жопу ма, ешек. Е, мына жерде ұйқым келіп отыр маған. Е, өтік не істемеші, әке, болса, е. Е, ұйқым келіп отыр, е. Давай, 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 давай. О, мал қалатын жарылып сынып өліп кеткен соң. Саған соға ба деп келатыр еді ба? Саған соғам ба деп келатыр едім. Е, өте берейікші, Бә. соқпай ақ қой. Қалай кеткен ол? Так. Ей, достар, давай, амшылықта. Е, мал, не айтып отырсың, ешек? Аманшылықта деп жатырмын, не қылып жатырсың? Ей, тупой, чекпоинтты ала алмай қалған соң шешең самолетпен жүру. Ай, бұл бот екен ғой, самолетпен ала алмай жүр ғой. Мынаны қарашы, Маш- отсың қарашы. Так, нәкені күтіп алу керек бізге. Ей, ба. Құлап кете ме, ёпашой. Қой, сен мені сол жақта күтіп тұршы, ал мен барамын соған. Көтің қышы, яқшы ма? Бот айналып жүр ғой, бардым да, боттар сияқты. 2 метрде. 2000 километрден айналдым. О, мал. Не? Вот. Е, ма, не бергенін қарашы маған. Сәлем айт. Қар қаяқтасың сен? Ё-моё, қазір күте тұр, бара жатырмын. Не берді кәні? Кәні не берді? Хабар. Е, бал, итерме. Құлама, құлама, сразу өтіп кетейік, давай. Кеттік Сразу әкесі, құла. өтіп кетейік. О, мал. Кеттік ал. Ё-моё, кім бірінші өтеді екен? Заруба бізде. Е, мен бірінші келе жатырмын ғой, көкеңді білесің ғой, тез өтіп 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 тастайтынын. Мынау көкең ба, достар? Мынау өз өзін көке деп отыр ма? Көкеңді деймін мен саған, көкеңді, мен сенің көкеңмін. Ту, мә жерге көтіңді қыса ғой, балапан. Көкеңді қойды ғой. Сен де көкесің, сен де басқа көке емеспін мен. Слышь, ешек. Ема, изи ғой мынау не, тек қолды W-ді басып отырасың, кетіп қалмайды не. Не ары болмайды, не бері болмайды дейді, короче. Е, сен көтің сияқты емес, былай былай жүріп. Сігіледі ал. Е, балам, не айтып отырсың, е? Қимай вообще зор, ешек. Қимай қимай ақ қой мұны, давай көрейік ал. Не деп жазады деген. Ешек, көрдіңдер ғой не айтып жатқанын, ешектің. Е, бля, что-то ұйқым келіп жатыр ма, что-то өте алмай жатырмын бала. Еба, 21 минут болған ба не? Ай, мал, соға алмай қалдым ғой. Е, мал, қуып кеттім мен. Е, не үшін? Мал, тағы чекпоинттан өтіп кеттім, шешей. Давай, давай, Құлама, құлама, чекпоинт құлама, алшы. Құла, құла, құла. Ё-моё. Е, ма, не берген қарашы. Қайдасың, алдың ба? Жоқ, жоқ, алмадым, бля. Өтірік істемеші, ал ойнатасың, ә? Ишак. Мен уже 19-дамын ғой. Кеттік әкесі. Ема, қума, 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 қума. Е, мал, пошел нафиг, е. Саған солай деп едім, просто көзім мөлдіреп тұрды да, мөлдір мөлдір. Е, өтірік не істемей ақ қойшы, хорошо. Көзің мөлдіреп Давай, тұрды давай, да. давай, бір попытка, давай, бір попытка, пожалуйста, братан. Автобуспен ба? Е, бір попытка, прикинь. Педиктар Ассалаумағалейкум. всегда өйткені педиктар деген сразу өтеді ғой бір попыткамен. Давай, давай. Көреміз. Хуй с ним. Е, мынау жынды екен ғой, ема. Құты қандай машина бұл? Құты қандай? Сен брачка сияқты да құттай. Жоқ, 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 сен брачка екен. Е, мен брачка қандай екенін білесің бе? Ауыз салып көрдің бе? А, сен Ай, мен ау, білесің ба? көтер А, қалса, ауыз алып көтер көрді. Е, ойлайды да, көңілің алып қалмай, сразу ауыз қалсайшы. Ігілі, түсіндің ба? Ігілі деген сөз білесің ба? Білемін ғой жалпы. Ей, ема, чуть-чуть қалды ғой, ема, тағы соға алмай кетті ба. О, анаң. Сен сияқты ете ма? И, анаң деп. Айтшы дейді. Ё-моё. Мынау изи ғой, е? Изи ғой. Кішкентай машина болғанымен тез өтеді екенсің. О, шешең. Олар покончил с собой дейді ғой. Сол бот па, немене біледі. Еба, нешедемін? 22-демін уже. Е, че там, қандай өлең айтасың? Жаймен жаймен өлең не берсей. 22-десің ба? Иә. Е, мә. Да. Да. Пах, пах. Oh my God. А, my God, my God. Пошел Мә. нафиг. Вообще сен қуып кетті ғой, тупой. Жарылып қалған ол. Е, соған да ойладың ба? Иә. Атаң Соған басысың ба? Пошел в жопу, ей. Тоқта, құлама. Құлап, құлап, құлап. Дауысы қатындас өтеді, құлама деген. Сенен үйреніп аламын ғой. А мен оларға айтпаймын ғой. Сен үйретті ғой, вот его бұрын айтып. Мен оларға айтпаймын да. Пошел нафиг. Давай. Е, мана автобус емес екен ғой мынау, драндулет қой мынау. Сен көтің сияқты ба? Әйтеуір мен әйтеуір мен көзім деген қайдан білесің мен? А, берген шығар маған. Сен Чё, берген шығар, жалап берген көрдің шығар. ба? Жоқ, жоқ, жалап көрдің ба? Е, не айтып отырсың? Қарашы, шешең, ұқсайды. Еркек баласың мен, тупой. Қыз айтса екен, әкең алсын. Я көрдім дейтіндей. Ойлайды. Кетті анау, кетті анау. Кетті әкең алсын. Неше сағат күлесің? Е, жалпы әке, сен көне пөнеге қалай қарайсың? Ана жерден өтіп кетті ғой, айтып па уже. Жалпы көне пөнеге қалай қарайсыңдар, жігіттер? Ой, қыздар. Қыздар десең, қыздар, қыздар. Е, мен уже мен чекпоинт, прикинь, соңғы чекпоинттамын мен уже. Қойшы. Е, Е, күтсек онда, бірге кіреміз. Е, жоқ, жоқ, жоқ. Е, мен просто по приколу ойнадым да дей ше, осы егер видео түсіріп жатыр ғой деп. Өтірік айтпай қой. Енді, достар, бір Видео күн ара видео шығаруға тырысамын енді. Жалпы нәкензі көне пөнеге кетіп қалмаса. Е, қарайшы енеге. О, базка дроп. Ой, бұл жанып кеттім ғой, жанып, жанып, жаным, жанып. Чекпоинттің жанында күте ғой мені. Мына жақта жүрмін, сен артында. А. Мә, өткізбейші, мә. Сучка, бері кел. Мә. Е, мал, итерілмеген ғой сен. Мә, мә. Давай, Кейік ауыз, бері кел. давай, давай. Мә, мә. Өте алмай қалдым десең. Біз жаймен скорость түсіріп сөйтіп жүрейік. Дейін десең айналып кетесің ғой, шеше. Айналма, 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 айналма. Бірдемелер айнала береді екен мынада. Сен бір әшкін сияқты ма? Мен мына ой дейтін бар ғой, чисто не болып кеткен ғой, 18. Мал, мен сендей прямой түсінбейші оны деген. Сен туа бір шықты сондай. Құла. Жылашы, давай бір. Сесін қараңшы. Вот. Ну, ну. Көңілге тиіп, е, көңілге тиіп кетті ма? Чекпоинт күте салмай мені. Дәмі? Күте сал? Не, Неге? Көтін тасқа еге. Тупларский әңгіме айтады ғой енді маған. Турланский деп атау ғой. Е, не о? Жаңағыны көңіліңе алып қалма, сразу ауыз қал. Айда, hepsi бар. Е, мал, өшеді, точно қимаймын, ше. Қандай екенін біліп жүрсіз енді. Мен қандай О, мал, екенін ұшып кетті. Біліп қандай екенін білмеймін, достар, қандай Ол екенін. Голубой. Оның аты Нәки Анзо о о о Нәкі. Жоқ, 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 өзін айтып жатыр. Өзін айтып жатыр. Просто өзін айтып жатыр да бала. Бала жас. Жалғастыршы, бала жас. Мәда. Е, бал! Ишак. Үстіңе түсті ғой, шешек. Соны ауыздатып кете береді екен. Ей, шешеңнің. Өзі де аударды ғой ебать. Ту, қойшы. Боқтай бермеші. Ә, бәркәді. Кеттік ал. Е, мен өлең айтпайын Ош. деген негізі. Е, мал, мана жігітшілік кездескен жоқпыз ба? Бізді 30 минут қинаған скилл тест. Кетті, мен ат беріп өтейінші. Е, ма, жын нихуя. Кеттік ал. Кеттік, шешең. О, шешең. Өту невозможно ғой, невозможно, невозможно. Бұл невозможно, невозможно. Қаяқтасың? Невозможно и возможно. Көтің қысшы, мақұл ма? А, жүр, жүр, жүр. Жу, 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 жу. Хауызға аламыз шеше. А, жүр, жүр, жүр. Өтпей қалған приколдарымды пихать ете береміз. Бля, Көті қысшы баяғы онда. заман. Ше, тас ғасырындағы приколдарымды ете бересің. Ей, бала жас, бәчкісі бірге. Бала жас? Бала жас, жас бала. Сен сияқтылар айтады сондайлар. Э, пошел в жопу. Ой, блин, давай, давай. Қиналдың ба, қасқа? Құлама, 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 құлама. Құлама! Сен камера ауысып кеткен, осындай кезде камера ауысып кетеді ғой, енеңді ұрайды. Құладың енді? Иә, құлап қалдым. Тур чекпоинттің жанында. Жүр саған шалак. Тоқта, газ, газ жіберші, газ жіберші. Газ жібер. Бері кел, әкеге соғам. Мал. Ай, рахмет, ай, рахмет, рахмет. Өтіп бара жатырмын да. Кайфпен. Ой, рахмет. Ай, хорош, тұрып қал, тұрып қал, тұрып қал, тұр, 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 тарқал, тарқал. Тұр, тұр. Шешеңнің артқы аяғы өте қош адам ұқсап. Әкен соның көті. Кетейін енді. Сен жыныңа тиген ұнайды, ей, шешең. Сен өткен лоқсың. Алдым чекпоинт. Е, мал? Алсаң. Е, мал? Ана жерде чекпоинт тұр, біз артқа қалай қайтамыз? Мынау да тағы баг па не? Ёб твою мать. Мына соның шариктері жатыр мына жақта. Шарик деген дегенде брачканың несі, досы. Жұмыртқасы. Ей, чё за баг? Е, мына жерде чекпоинт тұр. Чекпоинт алдым, міне. Мал мынау? Артқа қайтатын жол жоқ. Сен мені көтеріп тастамайсың ба неме самолетпен апарып, бля, болмайды ондай. Өте. Е, бал полный чиш. Е, жо, жартысына дейін ғой. Е, жақсы ал. Бірақ шумақ болатын шығар. Кездестік, а, натуре өлең айтқызам бар ғой, натуре қиын өлең. Все, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Мына ары қарай қайта алмаймыз, өздерің көріп тұрсыңдар міне. Сіздермен болған мен Ернар, мен қасымда Нәкі. А, мен Давай, Ер, достар. мен Ернер, мен қасымда Нәкі. Жо, жо, Елнар достар. Елнар, иә, иә, иә. Давайте, короче.